Достар, сіздерге оңтүстік кореялық өте күшті сериал ұсынғым келіп отыр. 2023 жылы түсірілген бұл шағын сериал 8 сериядан тұрады, бір сезон. Сериалдың жанры фэнтези, драма, арасында комедиясы бар, сондай аралас жанрдағы сериал. Сериалдың қысқаша сюжеті: Чхве И Дже дейтін басты кейіпкеріміз өмірі жол болмайтын жас жігіт, жұмысы да тұрақты емес, ақшасы да көп емес. Сөйтіп бір өмірден көріп жүрген сәл бір қиыншылықтарына шыдай алмай, осы қиыншылықтардың ең оңай шешімі ол өлім деген оймен өз өзіне қол жұмсайды. Алайда өлімнен кейін өмірдің бар екенін ескермеген Чхве ажалдың ашуына тиіп, сол ажалдың дайындаған 12 түрлі сынағынан өтуіне тура келеді. Сериал өте әсерлі және күшті, барлықтарыңызға міндетті түрде көруге кеңес беремін. 10 балдың 9,5-ін жинаған, міндетті түрде көріңіздер. Жоғалтып алмас үшін видеоны сақтап алып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Сериалдың аты «Идже, скоро умрешь».